Жылыту маусымы басталғалы бері елімізде өрт жиілеп кетті. Республика бойынша 1 қыркүйектен бастап жеке тұрғын үй секторында 1600-ден астам өрт болған. Соның салдарынан 42 адам көз жұмды. Төтенше жағдайлар комитетінің төрағасы Владимир Беккер осындай ақпарат берді. Оқыс оқиғаның болуына көбіне тұрғындар өздері кінәлі болады екен. Комитет төрағасы халықты қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтауға шақырды. Сондай-ақ Владимир Беккер мұз бетіндегі қауіпсіздік жайлы да айтты. Қазір мұз бетіне шығуға мүлдем болмайды. Қатты аяз әлі түскен жоқ. Мұздың қалыңдығы кемінде 10-15 сантиметрге жеткенге дейін ол қауіпті саналады. Бұл әсіресе балықшыларға қатысты. Қыркүйек айынан бастап елімізде 23 балықшы суға кетті.